Ассалаумағалейкум. Батыр Жүкембаев соңғы жекпе-жегінде жеңілгелі бері ешқандай ақпарат шықпай кеткен болатын. Енді міне оның сын жүргізуші канадалық Eye of the Tiger Management компаниясы оған жақсы қарсылас ұсынып отыр. Олар өздерінің әлеуметтік желідегі парақшалары арқылы Батырға келесі қарсылас ретінде промоутерлік компанияның тағы бір өкілі Ив Улис кішіні ұсынуда. Қалай ойлайсыздар, бұл жекпе-жекті ұйымдастырсақ, Улис жеңе ме, Жүкембаев па? Кім жеңеді деп жанкүйерлердің құлағын көтеріп қойды. Бұл канадалық 16 шілде күні кездесу өткізіп өзінің отандасы Дэвид Теруда нокаутпен ұтқан болатын. Улис оңай қарсылас емес, ол бұған дейін 20 кездесуде жеңіске жетіп, екеуінде ғана ұтылған. Еншісінде 14 нокауты бар. Ал батыр өздеріңіз білетіндей Сабриэль Матиасқа қарсы элиминаторлық сында MTK Global компаниясының туасында өткізген болатын. Алайда ол жеңілгеннен соң өзінің туған промоушынына оралған секілді. Өйткені MTK енді сол бір төртеудің турниріндегі финалды өткізеді. Жеңіске жеткенін ары қарай сүйрейтін болады. Ал жеңіліс тапқан батыр енді MTK мен жұмыс жасайды ма жоқ па ол жағы белгісіз. Батырда 18 жеңіс және бір жеңіліс бар. Ол мансабындағы ең маңызды бәсекені ұтылып, өз салмағында әлем чемпионы атану мәселесін кейінге шегеріп тастады. Енді оған оралу үшін кем дегенде 3 жарқын жеңіс қажет. Және оппозициясында кіл мықтылардан болуы шарт. Енді көп өтпей-ақ біздің жауынгерлер UFC-дегі өздерінің кезекті кездесулерін өткізеді. Олардың жекпе-жектерін жеңіл әрі кедергісіз қалай көруге болады? Әрине, TV.com қосымшасындағы UFC TV арқылы. Оны Android, iOS немесе Smart TV-ға оңай жүктеп аласыздар. Ары қарай телефон номер арқылы тіркелгенде SMS хаттама келеді. Сол арқылы кіріп жеке балансыңызды толтырасыз. Болды. Ары қарай UFC-дің түрлі мұрағаттары тікелей эфирлерін кедергісіз көресіздер. Сілтемесі төменде қыстырылып тұр. UFC-дің сиқырлы әлеміне қош келдіңіздер. Кәсіпқой бокста біз әділетсіздіктер болып тұратындығын жиі айтып жүреміз. Көбіне қазақстандықтарға қатысты жаңалықтар таратамыз. Десе де мына тақырыптан аттап кете алмай тұрмын. Кәсіпқой бокс бұл бизнес. Медиасы жоғары боксшы болсаң, чемпиондыққа сені жылдам алып барады. Ол үшін аудиториясы кең, не американдық, не мексикалық болуың керек. Ал басқа елдерден болып жатсаң, онда көрген күнің құрсын. Бір кездері Гена басынан өткізген ұлы әділетсіздікті енді аргентиналық Брайан Кастаньо көрді. 17 шілде күні ақштың Сан-Антонио қаласында бірінші орта салмақтың чемпиондары Кассанио мен Джермел Чарло белбеу бектірерсін өткізген болатын. Бұл салмақта қазақтардан Садриддин Ахмедов бар. Сондай ақ Джермел Чарлоны Жәнібек ізінен қалмай жүрген Джермал Чарломен шатастырмаңыздар. Бұл жігіттер туған бауырлар. Міне осында аргентиналық жеңілмеген боксшы американдықты 12 раундтың кемінде 8-інде қуып жүріп сабады. Есеңгіретті де. Бір сөзбен сөзсіз жеңіске жетті. Алайда төрешілер бұл сында тең нәтиже тіркеп отыр. Ал егер шынымен де екі боксшы тең дегенді көрсеткенде, онда жеңіс Чарлоның еншісіне бұйыратын еді. Бұл Головкин Канело арасындағы сынның біріншісіне ұқсас жағдай. Бұл да үлкен әділетсіздік, бірақ бизнес. Десе де бизнесті де дұрыс жүргізуге болады ғой. Аргентинада бокс аса қызық емес. Ол жақта pay-per-view, яғни ақылы көрсетілімдер ешкімге қызық емес. Ал Америкада мұндай кездесу үшін әр үй $20 төлеуге дайын. Бізде де жағдай сондай. Егер Головкин мен Канело үшінші жекпе-жегін өткізетін жағдайда, оны тек ақылы көрсетілім арқылы ғана көретін болса, әр түтін кемінде 10,000 теңге төлеп көрмеседі. Біз тегінге үйреніп қалғамыз, ал бұдан белді бокс ұйымдары ұтылады. Демек, Америка және мексикалықтарды алға сүйрейді. Олар әлсіз болса, допингпен күшейтетіндігі де осында. Мұнда тек берсең жолыңнан, бермесең қолыңнан тартып алуың керек. Тек нокаут қана сенің жақын жолдасың. Оған шамаң жетпейді ме? Онда жеңіліске көндіге бер. Міне кәсіпқой бокстың көлеңкелі бизнесі осындай. Бүгін Кастаньоның жолы болмады. Ертең Чарло болмаса Андрада мен Жәнібек шығып жеңіліп жатса таң қалмайық. Түйін еңсеретін күші бар. Қазақ батырларының тұқымдарына допинг кедергі бола алмас екен. Головкин мұндайды көрсетті. Енді ізбасарларда көрсетеді дегенге сенім мол. Қадірменді көрермендерім, бейне материал ұнады ма? Онда лайк басып пікір қалдырып кетіңіздер. Бейне материалды түрлі әлеуметтік желілер арқылы таратсаңыздар нұр үстіне нұр болар еді. Уақыт тауып тамашалағандарыңыз үшін рахмет. Қазақ батырларының жеңісті жорықтары молынан болсын.